Ей, жиен, ала бер. Қалаған есігіңді алшы, жиен. Осы құда бала деймін да, Алланың арқасы шығар, осыншама нығмет. Ағайын, туыс, бәріне берем. Адамға айтпаймын, ешкімге айтпағам. Осы жиеніме мысал үшін, роддомнан шыққан кезінде одеялын алып бердім, өзім. Қойшы. Иә деймін мен саған. Сосын мектепке барарда портфелін алып бердім. Қойшы, портфелін де сіза бергенсің. Еще адамға айтпағам ғой мен оны. Одан соң университет бітірген кезінде дипломмен келіп, нағашы бітірдім деп, дипломның арасына 1000 теңге салып бердім. Ол кезде 1000 теңге деген біраз ақша ғой. Иә, ақша еді. Сосын күйеуге шықпай ма бұл жиенім? Сол кезде артынан мебель алып баратын болып, туыстар 30 мыңнан жиналған кезде мен өзім 35 мың қылып, лишний 5 мың берген. Ешкімге айтпаймын. Мысал үшін сендер теріп айтма, нағашысы 5 мың қосып беріпті деп. Ей, ешкімге айтпаймын мен. Сен де айтып жүрме ешкімге, ама? Өз ара ғой әңгіме.